Саламатсыздар ма? Менің аты жөнім Сейсенбай Гүлмира Амангелдіқызы. Сіздермен әдебиеттануға кіріспе пәнін жүргізетін боламын. Бүгінгі оқылатын дәріс тақырыбы әдебиеттануға кіріспе пәніне арналған тақырыбы көркем шығарманың поэтикалық тілі. Дәріс тақырыбы көркем шығарманың поэтикалық тілі, дәріс жоспары, яғни бүгінгі дәрісте қарастырылатын мәселелер көркем шығарма тілі және көркем туындыдағы тілді қолданыстар. Шығарманы ажарлау тәсілдері, құбылту тәсілдері және олардың көркемдік қызметі. Пайдаланылатын әдебиеттер тізімі алдарыңызда берілген. Ол Ахмет Байтұрсыновтың әдебиет танытқыш еңбегі, Алматы 2003 жыл, Зейнолла Қабдоловтың сөз өнері, Алматы 92 жыл, және Серік Мақпыровтың адамтану өнері, Алматы 2009 жылғы шыққан Рымғали Нұрғалидің әдебиет теориясы, Астана 2003 жыл, Қажым Жұмалиевтің әдебиет теориясы еңбегі, Алматы 1969 жылғы және әдебиеттану терминдер сөздігі. Құрастырушы Зәке Ахмет, Алматы 98 жыл. Жазушы тілі шұрайлы, сөздік қоры мол болу керек. Бұл қалам иесіне қойылар, бұл жұмас талап. Тіл байлығы сөз өнерінде мазмұн байлығына әкеледі. Ал халыққа қажет шығарма, бұл мазмұнды шығарма деген Зейнолла Қабдолов өзінің сөз өнер еңбегінде. Ал Ахмет Байтұрсынов қазақ әдебиеттану ғылымының, соның ішінде қазақ әдебиеттану теориясының негізін қалаушы белгілі ғалым Ахмет Байтұрсыновтың әдебиет танытқыш еңбегінде шығарма тілі екі түрлі болады. Ақын тілі және әншейін тіл деген екен. Ақын тілі айрықша өңберіліп айтылған сөз, әншейін тіл ондай өңберілмей жай айтылған сөз. Ақын тілімен сөйлескенде сөзге айрықша өңберілгендіктен лебіз көрнекті болып шығады. Бұл айтылған пікір ғалым тарапынан жалпы көркем шығарма тіліне қойылатын талаптар жөнінде болып отыр. Ал жалпы сөз зергері болып саналатын қазақ әдебиетінде өзінің керемет туындыларымен соңында әдеби мұра қалдырған Ғабит Мүсіреповтің осы көркем шығарма тіліне қатысты айтылған бір пікіріне тоқталатын болсақ, өзінің әдебиет тілі жайында атты мақаласында 1982 жылы жарық көрген сөзге сөз жарығында түсіріп тұрады, көлеңкесінде түсіріп тұрады. Бір-біріне жарығын түсіріп тұратын сөздерден құралған сөйлем айтайын деген ойыңды оқушыға дәл жеткізеді. Бір-біріне көлеңкесін түсіріп тұратын сөздер өз мағынасын дәл баспай, екі ойлы болып ауытқып шығады деген екен. Жалпы көркем туындыға негізгі қойылатын үлкен талаптың бірі бұл оның тілінің бай болуы, тілінің оралымды болуы, көркем жаңағы мағыналы мәнді болуы. Көркем туындыдағы негізгі қолданылатын көріктеу құралдарын Зейнолла Қабдолов өзінің сөз өнер еңбегінде негізгі үлкен үш топқа топтастырған. Бұл біріншісі ажарлаушы тәсілдер, оның қатарына ғалым теңеумен эпитетті жатқызады. Одан кейін құбылту тәсілдері бірнеше түрден тұратын және ажарлаушы айшықтау тәсілдері, яғни фигуралар, троптар және фигуралар. Жалпы көркем туындыда осы көркемдік тәсілдермен қатар әрине шығарма тілі, шығарманың негізгі материалы оның тілі сөз болғандықтан тілдік қолданыстар да қолданылады. Соның бір қатарына тоқталып кететін болсақ, көркем туындыдағы тілдік қолданыстар және антонимдер, амонимдер, диалект сөздер, архаизмдер, біз кейбіреуіне ғана тоқталып отырмыз. Осындай тілдік қолданыстар көркем шығармаға негіз болады екен. Осының ішінде синонимдер, мысалға шығармада не үшін қолданылады? Синоним сөздерді әрине жазушы, суреткер сөз қайталау болдырмау үшін, ойын тереңірек жеткізу үшін, ойын барынша жаңағы мәнді мағыналы қылу үшін осындай мақсатта қолданылады екен. Мысалға алдарыңызда Махамбеттің өлең жолдарынан үзінді келтірілген: мен кескектердің сойымын, кескілеспей бір басылман, алдыңа келіп тұрмын деп ар намысым қашырман, байеке сұлтан ақсүйек қыларың болса қылып қал, күндердің күні болғанда бас кесермін жасырман. Осы жерде назар аударар болсақ, ар намысым, байеке сұлтан ақсүйек деген сөздер синонимдік сөздер қолданылып тұр. Яғни бұл ойға ой үстемелеп тұр және сөз қайталаулықты болдырмай тұр екен. Ал көркем шығармада кейде мейлі ол қара сөз болсын, мейлі жаңа өлең жолдары болсын, бірнеше синонимдік сөздердің қатар кеп қолданатындығын байқаймыз. Бұл
мәселеге назар аударсақ, мысалы, орынды іске жүріп ой таппаған, не болмаса жұмыс қып мал бақпаған, қасиетті болмайды ондай жігіт әншейін құр бекерге бұлғақтаған. Абай өлең жолдары бұл жердегі әншейін құр бекер деген үш синоним әдейі еселеніп, өзінің осы тұстағы айтар ойын оқырманға әртүрлі қазық мінезбен тереңірек және оралымды айтуға тырысқан ақын. Мысалға үш синонимдік сөз қатар келіп тұр. Ал бұны жалпы плеоназм деп атаймыз. Яғни синонимдік сөздердің түйдектетіліп бірнеше сөздің қатар келіп қолданылуын плеоназм құбылысы деп атайды екенбіз. Мысалға ескі дүние есігін теуіп ашып, кіріп келді ол жүзінен жалын шашып, босағада тұрмады төрге ұмтылды, бұзып, жарып, еңсеріп, еркін басып деген жолдарда бұл жерде де мағыналық синонимдер беріліп тұр. Бұзып, жарып, еңсеріп, еркін басып Қасым Аманжоловтың өлең жолдары, яғни плеоназм құбылысын бұл өлең жолдарынан да байқайды екенбіз. Көркем шығармада сонымен қатар антоним сөздер де қолданылады. Ал антонимдердің негізі қолданылу мақсаты бұл ойды нақтылай түсу болып табылады. Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда? Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса анда-санда. Бұл жерде де дос, дұшпан, алыс жақын сияқты антонимдік сөздер қолданылып тұр. Осы арқылы ақын өз ойын нақтылай түсіп тұрғандығын байқаймыз. Сондай-ақ амоним сөздерде көркем шығармада белгілі бір дәрежеде қолданыс табады. Әрине, бірақ амоним сөздердің нақтына мысалда берілгендей, бір сөздің дәл шығарма ішінде қайталануы амонимдік қатардың. Бұл соншалықты жиі кездеседі деп айтуға болмайды. Дегенмен, бұл да шығармаға белгілі бір өзіндік оралым, өрнек беруде рөл атқарады. Махамбеттің өлең жолдарына назар аударар болсақ, тағыдай таудан су ішкен, тарпаңдай тізесін бүгіп от жеген, тағы сынды жан едік, тағы келдік тар жерге, таңдансаң тағы болар ма. Бұл жерде өздеріңіз байқап тұрғандай, тағы сөзі, амонимдік сөз қолданылып тұр. Бұл жерде бір мағынасы тағыдай таудан су ішкен дегенде жабайы аң мағынасында, ал тағы сынды дегенде қайта келдік деген мағынада қолданылып тұр. Сол арқылы өлеңге ерекше бір леп, ерекше бір өрнек дарытып тұрған байқаймыз. Жалпы көркем шығармада сонымен қатар диалект сөздерде, неологизм сөздер, архаизм сөздерде қолданылады. Бұлардың негізгі қолданылу мақсаты, мысалы, диалект сөздерге келетін болсақ, диалект сөздердің белгілі бір аймаққа ғана тән сөздер екендігін білесіздер. Диалект сөздер шығармада соншалықты көп мөлшерде қолданылмайды. Себебі жазушы тілі әдеби тілмен жазылған болу керек шығарма. Жазушы тілі жаңағы әдеби тілден өзінің қайнарын алып жату керек. Олай болатын болса, диалект сөздерді өте көп мөлшерде қолдануға шығармада болмайды. Бірақ дегенмен де, мысалға белгілі бір жазушы өзінің бір жеке бір аймаққа тән мәселені көтеріп отырған болса, сол жерге тән оқиғаны өзінің шығармасына арқау етіп отырған болса, ондай жағдайда диалект сөздер шығармада қолданылады. Әсіресе біз диалект сөздерді кейіпкер тілінде жиі байқаймыз. Яғни, кейіпкердің мінез құлқын нанымдырақ беру үшін сол жерге жергілікті аймаққа тән сөздерді кейіпкер аузына салу, яғни кейіпкер тілінде жаңағы диалог, монологтарда беру, бұл жазушылар тарапынан жиі кездесіп отырады. Сол сияқты архаизм сөздерде шығармада белгілі бір мақсатпен қолданылады. Мысалға айтайық, тарихи тақырыпта жазылған шығарма болатын болса, әрине сол кезеңнің оқиғасын оқырманға нанымды жеткізу үшін жазушылар, яғни суреткерлер өздерінің шығармаларында жаңағы архаизм сөздерді қолданады. Ал неологизм сөздерде осыған керісінше әр кезеңнің, жаңа кезеңнің жаңағы қолданысқа енген жаңа сөздері сол шығармада орын табатындығы бұл анық. Дыбыстық қайталауларда сол сияқты көркем шығармада
белгілі бір дәрежеде орын алады. Мысалға, дыбысты қайталаулардың бізге мәлім аллитерация, ассонанс деген түрлері бар. Яғни аллитерация бұл бірыңғай дауыссыз дыбыстардың шығармада қайталанып келу болатын болса, ал ассонанс бұл бірыңғай дауысты дыбыстардың қайталануы. Мысалға, Иран шаққа мұның шаққа низами, біздің шақта гүлік шақта низами деген өлең жолдарына тоқталар болсақ, үнемі жаңағы ш дыбысының жиі естіліп тұрғандығын байқаймыз. Бұл яғни ш дыбысының қайталануы, яғни аллитерация болып табылады. Сол сияқты ереуіл атқа ер салмай, егеулі найза қолға алмай, еңкі-еңкі жер шалмай, ерлердің сібітерме деген Махамбет жолдарына келетін болсақ, е дыбысының үнемі тармақ басында қайталанып келгендігін көреміз. Яғни бұл ассонанс құбылысы болып табылады екен. Яғни дыбыстық қайталауларда көркем шығармада жиі қолданылады, әсіресе поэзия тілінде жиі қолданылады. Себебі бұл дыбыстық қайталаулар өлеңге ерекше бір леп, ерекше бір лебіз береді. Сөзіміздің басында тоқталып кеткендей, Зейнолла Қабдолов тарапынан жалпы көркемдік тәсілдердің үлкенші топқа топтастырылғандығын айттық. Соның ішінде бірінші топ бұл ажарлаушы тәсілдер. Ажарлаушы тәсілдердің қатарына ғалым эпитет сөздерді және теңеу тәсілдерін жатқызған. Ал енді осыған қатысты айта кету керек бір мәселе, бұл 2009 жылы жарық көрген Серік Мақпырұлының адамтану өнері еңбегінде бұл ажарлаушы тәсілдерді жеке қарастырмай, эпитетпен теңеуді ғалым құбылту тәсілдерінің қатарына қосып жібереді. Бұл да назарларыңызда жүрсін. Ендіше эпитет сөздер, бұл қандай сөздер екен соған тоқталып өтейік. Эпитет дегеніміз бұл заттың, құбылыстың айрықша сипатын, сапасын анықтайтын суретті сөз деп берілген анықтамасы Зейнолла Қабдоловтың сөз өнер еңбегінде. Мысалға, көктемнің балғын кезеді, әнші құс көкте ағылған, жемнің де жасыл өзегі көгілдір мұнар. Осы өлең жолдарында балғын кез, әнші құс, яғни әнші, балғын, жасыл өзек дегендегі жасыл, көгілдір мұнар деген тіркестегі көгілдір сөздері бұл эпитет сөздер. Яғни белгілі бір құбылыстың ерекше сипатын, сапасын нақтылап тұрған сөздер болып табылады. Әдеби шығарманың мазмұнын құнарландырып, пішінін ажарландыратын көркемдеу құралдарының бірі көркем шығармада жиі қолданыс табатын қара сөз болсын, өлеңмен жазылған сөздер болсын, суреткер тарапынан жиі қолданылатын көркемдік тәсілдердің қатарына жататын бұл теңеу. Теңеу, яғни белгілі бір заттың не құбылыстың айрықша сапасын, ерекше белгілерін толық атап көрсетіп жатпай-ақ, оны соған ұқсас басқа бір құбылысқа немесе затқа теңестіріліп, соған салыстырып суреттеу. Мысалдарға назар аударайық. Шілдеде қандай момақан, толқының майда мақпалдай, бірнеше жұмсақ алақан көтеріп бара жатқандай, шаншылып алатаудың ұршығындай, шабыттың шырқап биік ыршуындай, шолып тұр шартарапты абай шыңы, шатырман жақпар жақпар жыр шыңындай деген өлең жолдарына екі ақыннан алынған үзінділерге келетін болсақ, бірінші үзіндіде мақпалдай, және бірнеше жұмсақ алақан көтеріп бара жатқандай деген сияқты, ал екінші үзіндіде алатаудың ұршығындай, шабыттың шырқап бегір шуындай, шытырман жақпар-жақпар жыр шыңындай деген сияқты теңеу сөздер қолданылып тұрғандығын аңғарамыз. Келесі тоқталатынымыз бұл құбылту тәсілдері. Құбылту, яғни троп, терминдік атауы, бұл грек тілінде иірім деген мағынан беретін сөз екен. Сөздерді тура мағынасында емес, бұрма мағынасында қолдану, ойды өзгертіп, кейде тіпті өңін айналдырып айту. Яғни құбылту тәсілдері өзі іштей бірнеше түрге бөлінеді екен. Бұлардың қатарына ауыстыру, яғни метафора, кейіптеу, алмастыру, яғни метонимия, мегзеу, яғни синекдоха, пернелеу, аллегория, астарлау, яғни символ, кекесін және мысқыл, терминдік атаулары ирония және сарказм, гипербола және литота, бұлардың қазақша баламалары кішірейту және ұлғайту.
Бұлардың барлығы құбылту тәсілдерінің түрі болып табылады. Осылардың әрқайсына жеке-жеке тоқталар болсақ, мысалға ауыстыру тәсілі. Ауыстыру, яғни метафора, грек тілінде көшіру деген мағынаны береді екен. Сөз мәнін өңдендіре өзгертіп айтып, суреттеліп отырған зат не құбылысты айқындай түсу үшін, ажарландыра түсу үшін оларды өздеріне ұқсас өзге затқа не құбылысқа балау. Мысалға назар аударамыз, құр үстінде мөлдір айдың ақ сынап, жиегінде жасыл кірпік жас құрақ. Әуесір Сембайыптың өлең жолдары осы жерде мөлдір айдын ақ сынапқа ауыстырылып тұр. Ал жас құрақ жасыл кірпікке ауыстырылып тұр. Немесе Мағжан Жұмабаевтың сарғайдым өлеңінен алынған үзіндіге назар аударар болсақ жолдарға, бұл сарғайдым күннен күнге қуат кеміп, қалың ой қара жылан жүректеміп. Осы жерде қолданылып тұрған бұл үзіндіде қолданылып тұрған метафоралық қолданыс бұл қалың ой қара жылан. Түсіндіре кетер болсақ, қалың ой бұл қандай? Яғни адамға ерекше ауыртпалық салатын, адамды қажытатын, тіпті кейде ауыр жағдайға алып баратын, яғни қалың ой жаман ой. Ақын осы ойдың және қалың ойға қатысты негізгі анықтамаларды, оның ерекшелігін түгел теріп жатпай-ақ, осы қалың ойды қара жыланға ауыстыра салып тұр. Сол арқылы аз сөзге көп мағына сыйғызып отыр. Яғни қара жыланды көз алдарыңызға елестетіңіздер, қандай осы қара жыланға тән сипатты қалың ойға дарытып отыр. Сол арқылы метафоралық тіркесті қолдана отырып, өзінің ойын тереңдетіп, әрі поэзияға қажет дүние жаңағы сөзді үнеммен қолданып, ойды тереңдетіп беріп отыр. Кейіптеу метафораның ұлғайған түрі деп айтылады. Кейіптеу бұл жансыз құбылысқа жан бітіре суреттеу. Ерекше тәсілдердің бірі, кейіптеу тәсілін ең алғаш қазақ әдебиетіне енгізген бұл Абай Құнанбаев екендігін естеріңізге салам. Яғни өзінің Қыс атты өлеңінде ақын тұңғыш рет табиғатты, жансыз табиғатты жандандыра адам кейпіне суреттеу арқылы қазақ әдебиетіне жаңалық енгізген болатын. Ал сол сияқты Абайдың ізін басушы ақындар тарапынан кейіптеу тәсілі өз шығармаларында өте шебер түрде қолданып жүр. Соның бірі, мысалы, Мағжан Жұмабаевқа тоқталып кету керек. Мағжан Жұмабаевтың сіздердің алдарыңызда беріліп тұрған мысал алынған үзінді бұл толқын атты өлеңінен алынып отыр. Сол сияқты Мағжан Жұмабаевтың жел, осы толқын және қысқы жолда, қайың, жазғы жолда сияқты өлеңдеріне назар аударларыңызды сұраймын. Сол өлеңдерді қосымша тағы да өз беттеріңізбен қарасаңыздар болады. Кейіптеу тәсілін толығырақ түсіну үшін. Толқынмен толқын сырласып, сырларын еппен ұрласып, толқынға толқын еркелеп, меруерт көбікке оранып, жыландай жүзге бұралып, жарға жетер ентелеп. Осы үзіндіге қарасаңыздар, толқынмен толқын сырласып дейді, сырларын еппен ұрласып, толқынға толқын еркелеп деп, адамға тән жанды нәрсеге тән қимыл әрекетті құбылысты осы жансыз толқынға беріп, сол арқылы өлеңге ерекше сырды артып тұрғандығын байқаймыз. Яғни бұл кейіптеу тәсілінің ұтымды қолданысы. Келесі құбылту тәсілдері бұл алмастыру және мегзеу. Алмастыру, яғни метонимия, бұл қайтадан атау деген мағынаны береді грек тілінде. Өзара шектес заттар мен себептес құбылыстарды, өзара байланысты ұғымдар мен шартты сөздерді бірінің орнына бірін алмастырып қолдану. Осы жерде назарларыңызды аударғым келеді. Жалпы көркемдік тәсілдердің
терминдік атауларының ішінде осы қазақша баламалары, мысалға алмастыру, мегізеу сияқты, немесе жаңағы ауыстыру сияқты, бұл көркемдік тәсілдің негізгі сипатын, табиғатын тезірек тануға мүмкіндік береді. Жаңағы термин сөзге қарағанда. Сондықтан екі атауды, яғни терминдік атау мен қазаққа балама атауын оның бірге қатар меңгерулеріңіз сұралады. Алмастыру тәсіліне, алмастыруға қатысты, мысалға қарапайым кейбір мысалдар келтіріп кететін болсақ, сен Абайды оқыдың ба? Дейтін болсақ егер, осы жерде біз әрине Абайды емес, Абайдың шығармаларын оқимыз. Олай болатын болса, Абайдың шығармалары деген жаңағы атаудың орнына, сөздің орнына Абайды деп жалпылама атаудың алмастырып қолданып тұрғандығын байқаймыз. Сол сияқты, мысалға, дәрісхана сілті дейді тынып, дәріс тыңдап отыр. Дейтін болсақ, тыңдап отырған әрине дәрісхана емес, сол дәрісхананың ішінде отырған, соған шектес, яғни адамдар, немесе студенттер екендігін білеміз. Олай болатын болса, бұл жерде де жаңағы алмастыру тәсілі қолданылып тұр. Келесі синекдоха, яғни мегзеу тәсіліне тоқталып кетейік. Бұл ара қатысын ашу, грекше деген мағынаны білдіреді екен. Бүтіннің орнына бөлшекті, жалпының орнына жалқыны, немесе осы екеуінде керісінше қолдану. Енді осы екі тәсілге қатысты беріліп тұрған мысалға назар аударамыз. Мамасы босат, еркімен өссін талшыбық. Ауан мен күнге, ай менен нұрға малшынып. Бұлқынып жатыр, ұмтылып жатыр қарашы, кішкентай жүрек көрсетіп жатыр қарсылық. Мұқағали Мақатаевтың өлең жолдары. Осы жерде алғашқы тармағына назар аударар болсақ, мамасы босат, еркімен өссін талшыбық. Яғни талшыбық деп отырғаны бұл жерде ақынның бұл жас сәби екендігін білеміз. Олай болатын болса, ақын алмастыру тәсілі арқылы жас сәби деген сөздің орнына сонымен мағыналас сол ұғымды таныта алатын талшыбық сөзін алмастырып қолданып отыр. Ал соңғы тармақтағы кішкентай жүрек көрсетіп жатыр қарсылық деген үзіндіге келер болсақ, бұл кішкентай жүрек деген сөз синекдохалық қолданыс, яғни бұл жерде де ақының айтқысы келіп отырғаны жас сәби. Немесе нәресте бөбек көрсетіп жатыр қарсылық деп айтқысы келіп отыр. Сол бүтін деп танитын болсақ жас сәбиді. Сол бүтіннің орнына соның жүрегін ғана, яғни бөлшегін ғана алып отырып суреттеген. Яғни сол арқылы ақын мегзеу тәсілін қолданып, өлеңге ерекше бір сыр, ерекше бір мән тартып отыр. Келесі құбылтудың түрлері бұл пернелеу және астарлау. Пернелеу, яғни аллегория терминдік атауы, бұл грек тілінде пернелеп айту дегенді білдіреді екен. Бұндай бұл пернелеу тәсілі жаңағы әншейін ұғым қалпында тұрған дерексіз заттарды не құбылыстарды кәдімгідей көзге көрінетін деректі нәрсеге ауыстыра суреттеу. Мысалға айтайық, көзбен көрінмейтін дерексіз дүниені деректіге көшіре суреттейді. Негізінен пернелеу тәсілі бұл әдебиетімізде мысал үлгісіндегі шығармаларда қолданылады деуге болады. Мысал ретінде Зейнолла Қабдоловтың сөз өнері еңбегінде Сәбит Өнентаевтың ауырған арыстан мысалы берілген. Оның негізгі мазмұны көпшілікке белгілі, арыстан ауырып жатады, арыстанның қалын сұрау үшін барлық жаңағы жан-жануар келеді. Келген жануарлардың, аңдардың кешіріңіздер, кірген ісі барда шыққан ісі жоқ. Сол кезде арыстанның қалын сұрауға кешігіп жатқан бір аң бұл түлкі. Ал қасқыр болатын болса, арыстанның маңайын жағалап жүріп, сол түлкінің кешігіп жатқандығы жайында хабарлайды. Бір кезеңде кешіккен түлкі келеді, сөйтіп арыстанға айтады: «Асеке, мен жай кешіккен жоқпын. Мен
осы уақытқа дейін сіздің ауруыңызға ем болар дәрі іздеп жүрмін. Сол дәруді таптым да дейді. Егер қас артқы аяғының сіңірін жейтін болсаңыз, сіз ауруыңыздан құлан таза айығып кетеді екенсіз деп сөйтіп, қасқыр өзінің жамандығының арқасында өзінің біреуге ор қазып, сол орға өз түседі. Ал түлкі болатын болса, айлакерлігінің қулығының арқасында осы ажалдан құтылады. Ал осы мысалда әрбір алынып отырған аңдардың өзіндік беріп отқан директілік мағынасы бар. Мысалға, арыстан бұл күштілік. Ал қасқыр болатын болса, бұл аярлық, жауыздық. Ал түлкі қулық иесі. Олай болатын болса, тек жаңағы біз түсінетін, яғни міне қулық, немесе мынау жаңағы жауыздық, мынау күштілік деп жай түйсінеміз де, оны біз жаңағыдай көзбен көріп, қолмен ұстай алмаймыз. Яғни директі қалпында көз алдымызда елестете алмаймыз. Олай болатын болса, осы жаңағы айтылған мысалда сол ұғымдарды ақын директіге көшіре суреттеп отыр. Яғни мысал өлеңдердің негізгі қолданылатын көркемдік тәсілі, мысал өлеңдерді жүзеге асыратын бұл осы пернелеу тәсілі екен. Келесі тәсіліміз бұл астарлау тәсілі. Астарлау, яғни символ терминдік атауы. Грек тілінде бұл шартты белгі деген мағынаны білдіреді. Құбылысты тура суреттемей, бұларға ұқсас басқа бір нәрсеге, не құбылысқа құпия теліп, ойды бүкпелей бейнелеу, тартымды тұспалмен түсіндіру, яғни ойды ашық айтпайды. Бұл көркемдік тәсілдің негізі осы да жатыр. Мысалға назар аударамыз, отырмын теңіз бойында, ойнайды дауыл ойымда. Соғады толқын шың жарды, шертеді көңілім мұңланды. Достарым қандай көп еді, көбісі соның жоқ енді. Көпірген теңіз төңірегім күрсінбейді желтегін. Әбілда Тәжібаевтың өлең жолдары алынып отыр. Осы жаңағы үзіндіге назар аударар болсақ, ақынның негізгі көңіл күйі осы сәттегі, осы шығарма туындаған кезеңдегі бұл жалғыздық, яғни көңілдің жабырқаулығы, ішкі жан дүниенің алай-түлей қалде болуы, яғни достардан айырылу, яғни оның достары өзінің қатарластарының келмеске кетуі туралы айтылып отыр. Көпірген теңіз төңірегім күрсінбейді желтегін деп ақын осы өз бойындағы болып жатқан сол хал күйдің барлығын жаңа мен түсіндіріп отырғандай ойды ашық бермей, соны көпіршіп жатқан толқынға, жаңағы жағаны соғып жатқан дауылды күнгі теңізге, теңіз толқынына, солардың барлығына астастыра соған телей отырып, өз ойын жасырын тұспалмен беріп отыр. Негізі астарлау тәсілі бұл өте күрделі, көбіне терең психологиялық шығармаларда, философиялық шығармаларда жиі кездеседі, сол себепті де тануға үлкен қиындық туғызатын тәсілдердің бірі. Астарлау тәсілін тағы да тереңірек түсіну үшін осы Мағжан Жұмабаевтың шығармашылығындағы «Есімде тек таң атсын, мені де өлім әлдейле, және қараңғылық қоюланып келеді» сияқты өлеңдерін қарап, соларды түсінуге тырысуларыңызды сұраймын. Яғни, астарлау тәсілінің жақсы берілген белгілері, нышаны, сипаты осы өлеңдерде анық байқалады. Әрине бұл тек қана Мағжан Жұмабаев шығармашылығында ғана астарлау тәсілі қолданылады деген сөз емес. Астарлау тәсілі барлық суреткерлерге тән тәсіл қолдану барысында. Дегенмен де 20-шы ғасырдың басындағы әдебиет өкілдерінің шығармашылығында жаңағы ойды ашық айтпай тұспалмен беру сол заман талабынан туындағандықтан осы шығармаларда белгілі бір ойдың нақты анық беріліп тұрғандығын байқауға болады. Әрине бұны шығарманы қарау арқылы, соны оқып, мағынасын, мазмұнын түсіну арқылы ұға аласыздар. Келесі құбылту тәсілінің түрлері екеуі көбіне қатар аталады. Бұл
кекесін, яғни ирония терминдік атауы, және мысқыл, яғни сарказм. Грек тілінде кекесін, ирония сөзі, кешіріңіздер, бұл келемеждеу деген мағынаны білдірсе, ал сарказм бұл масқаралау деген мағынаны білдіреткен. Өзі бұл көркемдік тәсілдердің атаулары ақ, олардың сипатын танытып тұр. Мысалға назар аударсақ, қайтсын қол тимепті. Өлеңші, әнші есілер. Ала жаздай ән салсаң, селкілде де билей бер. Бұл Абайдың Крыловтан аудармасы. Яғни, қайтсын қол тимепті. Өлеңші, әнші есілер. Деп, бір қарағанда жаңағы шегірткені мақтап тұрған сияқты ақын, ал шын мәнісінде осы сөздердің астарында келемеш кекесін сарын жатқандығын байқаймыз. Жалпы иронияда, сарказмда негізінен екеуде сыни тақырыптағы сыни мазмұндағы шығармаларда кездеседі. Тек екеуіндегі сынның мазмұн мағынасы екі түрлі. Мысалға, жаңағы айтылған берілген үзіндіде, мұнда сын келемеж арқылы астыртын жаңағы бүкпе кекесінмен беріліп тұрса, енді мына бір мысалға назар аударар болсақ, әй деушең кеше бұйырып, әйдіктеу қызмет алғанда, әу дейсің бүгін иіліп орныңнан тайып қалғанда, аз күнге бөсіп ісінген, бір күнде даусын түсірген лауазым байғыс күшіңнен, Асқар Тоқмағамбеттің шығармасынан алынған үзінді. Бұл жерде жаңағы сын өте өткір, ашық, ашы беріліп тұр. Яғни жаңағы лауазымның күші бұрын қолыңда билік бардағы адамның даусы мен орнынан тайып қалғанда биліктен айырылғандағы әу деп иіліп жатқан, иіліп қалған адамның қал жағдайы, яғни сыни қалыпта беріліп тұр. Сын бұл жерде алдыңғы мысалға қарағанда өткір, ашы және жаңағы масқаралау сипатында болып тұрғандығын байқаймыз. Бұл шығармаларда, бұл көркемдік тәсілдер жалпы шығармаларда негізінен сыни тақырыптағы, сыни мазмұндағы шығармалардан ажыратуға болады. Тағы да сарказмды тереңірек түсіну үшін Абайдың болыс билерге арналған өлеңдерін қарап шықсаңыздар болады. Яғни Абайдың болыс билерге қатысты айтылған сындары бұл сарказм сипатында беріледі. Абайдағы сатиралық бейнелер осы сарказм арқылы суреттелгендігін байқаймыз. Құбылтудың келесі бір түрлері бұл ұлғайту, яғни гипербола, және кішірейту, литота. Бұл көркемдік тәсілдер негізінен жиі кездесетін шығармалар, бұлар ертегілер, батырлық жырлар да жиі байқалады. Сөйте тұра, ұлғайту мен кішірейту басқа сарындағы шығармаларда кездеспейді деп айтуға болмайды. Әрине, бұл қазіргі таңда да, қазіргі ақындар шығармаларында да кездесіп отырады. Бірақ дегенмен де ұлғайту мен кішірейтуді шығармадан табу соншалықты қиындық туғызбайды. Бұлар түсінікке жеңіл тәсілдердің бірі. Мысалға назар аударар болсақ, ұлғайтуға беріліп тұрған бұл Қобыланды батыр жырынан алынып тұр үзінді тармақтар. Жоғарғы ерні көктіреп, төменгерні жертіреп. Бұл жаңағы батыр тұлпарын суреттеуге қатысты алынып отқан көркемдік тәсіл. Яғни аттың арқырағандағы ауыз ашысы бүкіл жер мен көктің арасына алып кеткендей ғып, яғни ұлғайтыла өте шамадан тыс үлкейтіле суреттеліп тұр. Ал екінші мысалда от орнындай тұяқтан оймақ тайы қалыпты, етектейін ерінен екелісі қалыпты. Бұл ер тарғын жырынан алынған. Яғни мысалда кішірейту байқалады. Яғни от орнындай тұяқтан соның оймақ тайы ғана қалу, немесе етектей ерінен екелі ғана қалу. Яғни бұл жерде шамадан тыс өшіріле, кішірейтіле суреттеп отыр. Яғни кішірейту тәсілі болып табылады. Жалпы бүгінгі тақырыбымызда
аталған, айтылған мәселелердің барлығы арқылы біз жететін негізгі мақсат бұл шығарманың поэтикалық тілін тану. Бұл тақырып осымен аяқталмайды, тағы да өзінің жалғасын табады, яғни көркем шығармадағы айшықтау тәсілдері туралы өзіміздің келесі сабағымызда тоқталатын боламыз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.